Екінші записім кетті. Бағана шығып кеткен еді, достар. Кешіріңіздер, жалғасы осы. Мына центрде. Бір көк қалдым. Онда мен неге түстім онда мен? Бір көк өзінің базасында екеніне мен 100%-дай сенімді болып тұрмын. Өйткені ол не сарылардың базаларына бара алмайды, не қызылдардікіне бара алмайды. Міне. Қайда екенін енді белгілі болды. Ал, достар, последний адамды рахаттан өлтіріп. Досым! Мә, мен өлтірейін деген едім, достар. Кешіріңіздер. Өкінішке орай ойын бітті. Біз жеңіске жеттік. Алақай. Маған лайк басуды ұмытып кетпеңіздер және группама тіркеліңіздер. Өтінемін, сіздерден соны сұраймын.